бізде таныстық тоқтады, тоқталмады, ештеңе айта алмаймын. Жанғали отыр ғой, жаныр дейді. Жанғали, ұнсын болған. Біз танысқанбыз, бірақ мен вообще сөйлесіп көрген жоқпын өмірімізде. Жаным, мишкамнан басқа ешкімді жақсы көрмеймін мен. Ералға не жабысып жүрсің дейді. Ералға жабысып жүрмін ба? Ералға артынан күшік құсап жүгіріп жүрсіңдер, Ерал сенің қашып жүр деген актуальны тақырыптар ғой, айта беріңдер. Ерал сені шын жақсы көрсе, эфирге келетін еді, эфирден отырғанын ау бастан біледі ғой дейді. Ол Ерал эфирге шыққаннан кейін сондай жағдай болатынын білген жоқ қой, бәріміз пендеміз ғой. Ерал екен эфирдің көлесіндер, иә. Почему? Прямо эфирдің ба? И не істейсің, ішім пысады ғой жаным. Менде тикток жоқ. Сенде жат стримде отыратын. Қырғызстан, сәлем, сәлем. Жаны жаратты, жаны жарат жарат. Ералының өтірігі көп дейді. Ералының өтірігі дегенде, сол өтірігімен қоса жақсы көрем. Оның өтір айтқандары өзіне жарасады. Ол сияқты ешкім өтірігін айта алмайды. Аргенді сүйесің ба дейді. Не деген сұрақ. Еділ қоссай прямойға. Еділ отырған жоқ қой прямой эфирде. Сазарып та отырасың эфирде. Менің ішкі жан дүнием бұтшыт болып жатқан кезде мен қалай өтірік күлемін айтыңыздаршы. Ешкі мені түсінбейді, сол себепті солай жүремін. Ей, жанныр, айыңды алып кетіпсің. Аяғы дәу ғой. Стримде отырғаннан пайда көп дейді. Білем пайдасы көп екен, бірақ менің TikTok жоқ екен. Тиктогымда 9 подписчик бар. Давай да 1000-ға жеткізіп бересіңдер ма? 310 адам отырсыңдар ғой. Давай тіркелейік менің тиктогыма. 1000-ға жеткізіп беріңіздер. Не? Тағы да отыр. Жакошқ па бір бұлақтан шын сүйген өзі келеді. Эфирге сырға салып қыда түсіп алып кетсін. Сөйлесіңдер ме? Бастар алады. Давай. 2. 3. Жынды мұны. Мынандай аю базар жоқ. Кетші құшақтама. Мен өзім құшақтам. Алып кет құс сенің. Виртуальный махаббатының аюы не керек сенің? Виртуальный махаббатының аюы не керек маған? Жоқ, аю менің махаббатым. Ералға сенбе Жаңылхан, көзіңді аш, батысың қыздардан не болғанын қойып қой. Ералға сене берме шығарағым. Қой құрғыр өтір айтқаным адам болмайды. Екі жанды сөйлейді. Эфирде бұлшыт боласың, осы жерде отырасың, екі жүзі болмаса дейді. Адамның андай түрі бүйтіп настроениесі болмай қалса, сол өмір бақи настроениесі болмай қала ма сіздердің ойларыңызша? Адам күлмей ма, тамаққа бармай ма, туалетке бармай ма, сонда ұйықтамай ма? Қызықсыңдар, ә, адамдар? Робот емеспіз ғой, хайп деп айтпаңдар, сол көбі қосылайықтан келген ғой, тек Ералы емес дейді. Жаным шын махаббат осылай болады, мен де жігітімді қатты сүйемін дейді. Сен шығып кетсең қызық болмайды эфир дейді. Жоқ, адамдар. Так. Кірпік салып, шаш салып, ашы іш өзгерді дейді. Кірпік салмаймын, себебі ораза келе жатыр. Сол себепті мен тырнақтарымды, кірпіктерін, шаштарын барлығын алып тастап, мен оразаға дайындалып жатырмын. Сол себепті солай, короче. Бұйыртса апрельдің 23-і болсын, ораза айы бітсін, содан кейін кірпік салатын шығармын. Елде вообще салмаймын. Көреміз. Красавица, рахмет. Ақтөбеге бір жола келесің ба? Жоқ. Мен Ақтөбеден түбегейлі көшіп кеткемін, қандай жағдай болмасын, құдай сақтасын, енді асыра сілтеп сөйлемеймін, бірақ мен Ақтөбеге қайтатын ойым жоқ. Жако, қалайсың жаным, жақсы өздерің қасын, эфирден шығып кетсе не интересно болады ғой дейді. Ералмен кездестің ба? Я, кеше Ералмен кездесіп сөйлескен болатымыз. Какая ты такая и судьба твоя дейді. Может? Сол Ералы талай передачаларға қатысқан адам ғой. Жаңылхан өзінің өмірге қандай бар солай айтып тұр ғой дейді. Ералыны тастасай. Москва сәлем, фу, мінезі ерікке кемес қой дейді. Жаңылхан сол қыз сәлем қалыңға. Жақсы өздерің қалайсыңдар. Аружан қайда? Аружан кухняда. Қыздар менен манты жасап жегілетін өлшемдер дейді. Қандай передачалар? Таныстық тоқтады. Жаннар сторис, рис салсай. Нұрлан Жанғали бәрі сол жақтан келген, тек Ералы емес дейді.